Саламатсыңдар ма? Шексіз периодты ондық бөлшектер. Мысалы, 2 бөлінген 3-ті ондық бөлшек түрінде жазып көрейік. 2-ні 3-ке бұрыштап бөлейік. 0-ден келеді. 0 үшін 0. 2. 2 3-тен кіші, сондықтан өтір қоямыз. Мында 0 қоямыз. Енді қаншадан келеді? 6. 6 3 18. 20-дан 18-ді сақ 2. Тағы да 0 қойдық. 6. 6 3 18. 20-дан алсақ тағы 2. Тағы да 0 қойдық. Тағы да 6-дан беруге тура келеді. Осылай 6 шексіз жалғаса береді. Сонда 2 бөлінген 3 ол 0,66 деп кете береді. Ал бұны қысқаша 0 өтір жақшаның ішіне 6-ны жазамыз. Бұндай бөлшекті шексіз периодты ондық бөлшектер дейді. Өйткені 6 периодты түрде қайталанып отыр. Алдына жақшаның ішіне 6-ны жазу ол осылай келісілген. Бұл шексіз периодты ондық бөлшекті жазудың түрі. Енді келесі мысал. 6-ны 11-ге бөрейік. 11-ден 6. Енді бұрыштап бөлеміз. 0 0 11 0-ден кейін өтір қоямыз. А, 11 емес, 6. 6. Ал 11-ге қанша береміз? 5. 5 11-ім 55. 60-тан 5 таса 5. Тағы да енді 0 береміз. Сонда қанша мында? 4-тен берсек, 5-тен берсек көп болып кетеді, 4-тен бердік. 44. 6. 0 бердік, қайтадан 5. 5, 11, 55. 60-тан алсақ 5. Енді қайтадан 4-тен береміз. Осылай жалғасып кете береді. Сонда 6 бөлінген 11 ол 0, 54, 54 осылай жалғасып кетеді шексіз. Мұндағы период мына 54. 54 өйткені период түрде қайталанып отыр. Сонда шексіз периодты ондық бөлшекті жазудың ережесі бойынша 0 өтір жақшаның ішіне 54 деп жазамыз. Енді келесі мысал. 5 бөлінген 18 болсын. Немесе 18-ден 5. Енді 5-ті 18-ге бұрыштап бөліп көрейік. Қанша шығады екен? 0-ден береміз. 0 5. 0-ді қойдық, өтір қойдық. 2-ден бердік. 36. 50-ден 36-ны алсақ 14. Мында 0 қоямыз. 140. Қаншадан береміз? 7-ден береміз. 78. 56. Ойда 5-іміз бар. 7, 1, 7. 12. 140-тан 26-ны алса қанша? 14. Тағы да 0-ден бердік. Тағы да 7-ден беруге тура келеді. Міне осылай шексіз кете береді. Сонда 5 бөлінген 18 ол 0,277 деп кете береді. Оны ондық бөлшек шексіз периодты ондық бөлшектің жазудың ережесі бойынша жазатын болсақ 0 2 жақшаның ішіне алынбайды. Одан кейін 7. Ары қарай 7 период түрде қайталанады дегенді білдіреді. Міне шексіз периодты ондық бөлшектер деп осындай түрде берілген сандарды айтады. Бұған дейін қарастырған ондық бөлшектерде ол шек олар шекті шекті ондық бөлшектер дейді. Оларда период жоқ. Белгілі бір саннан кейін тоқтайды. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.